Өзіңіздің анализдеріңізді қарау үшін медкарта ашыңыз және медициналық деректер бөлімін таңдаңыз. Сіз белгілі бір кезеңге байланысты анализдеріңізді ғана қарау үшін қажеттілігіңізге қарай фильтрді қолдануыңызға болады. Егер қосымшадан анализдеріңіз көрінбесе, бұл техникалық қате емес, қосымша жұмыс істеп тұр. Анализ нәтижелерін зертхана қызметкерлері енгізеді және содан кейін ғана қосымшадан көрінеді. Егер анализдеріңіз ұзақ уақыт көрінбесе, медициналық ұйымға жүгініңіз. Егер сіздің мәселеңіз шешімін таппаса, біздің тәулік бойы қолдау көрсету қызметі +7 775 007 03 50 сіздің деректеріңізді емхана әкімшілігіне жібереді және міндетті түрде сізге көмектеседі. Сіз әрдайым осы және басқа да қызықтыратын сұрақтарға жауапты жиі қойылатын сұрақтар парақшасынан таба аласыз немесе оларға біздің мамандарымыз жауап береді. Дамумед, денсаулығыңызды басқарыңыз.